Мен ең жақсы мұсылманмын, мен ең жақсы мұсылманмын, ең жақсы. Қарным ашты. Иә, ауыз ашар уақыт жақындап қалды. Өте дәмді көрінеді. Самса. Тауық. О, кәуап. Тәттілер. Қайсысын таңдасам екен? Мархабат, қалағаныңызды таңдаңыз, бізде бәрі дәмді. Маған мынаны, және мынаны, тағы да ананы, және мынаны, және мынаны, және осыны, және ананы, және осыны, және ананы, және осыны, және осыны, және осыны, ананы, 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 осы, ананы, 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 ананы. Ал енді қазір тамақ ішем. Азан! Уху, тамақ! Бірнеше минуттан кейін. О, жоқ, қамат. Намаз оқуым керек. Ішім менің. Сен ең жақсы мұсылман емессің. Тағы да қайталап көрейік. Ал мен келемін Алматыны аралап. Уф, ауыз ашарға жейтін ештеңем жоқ. Ассалаумағалейкум, ата, сізге арналған сый. О, торт, альхамдулилля, рахмет, балам. Ей, автобус, сені ме? Ағасы, ауыз ашарға арналған сыйымды қабыл алыңыз. О, рахмет. Кешіріңіз, командир, анашым куәлігімді уақытша сұрап алып еді. Қуасың ба? Уақытша? Мынау сізге, бауырым, ал мынау сізге, офицер. Вау, мүмкін айыппұл жазбассыз. Кеттік одан, ауыз ашарға барайық. Иә, армандапсың. Ал енді тамақтанатын уақыт келді. Азан. Альхамдулилля, бисмилля. Құрма жеймін. Нәм-нәм. Құрманы қандай жақсы көрем. Қандай дәмді. О, майы тамған тауық аяқтары. Кешір, сені қалдыруыма тура келеді. Бірақ мен қайтып келем, иншалла. Сен ең жақсы мұсылмансың. COVID-19 пандемиясы кезінде өтініш, намазды үйде оқыңызшы. Өзіңізді және қоғамды қорғаңыз. Аударып және дыбыстаған Рухани KZ парақшасы. Лайк басып және тіркелуіңізді сұраймын.